Ассалаумалейкум, менің атым Жандос, бұл менің жақсы кино деген YouTube-тағы арнам. Ассалаумалейкум, братишкалар. Вайнер Мейржан Төребаевтың видеосы әлеуметтік желіні жарып тұр. Ол мынау. Они вот снимают, потом куда-то снизу склад прячут и все. И когда проверка идет, они эти фильмы вытаскивают. И вот смешно просто. Ну дайте деньги нам, а мы такие проекты снимем. Айтып салдың, нағыз жігіт екенсің, ей саған депутат болу керек қой деп жатқандар да бар. Жігіт болсаң өмірде сөз болмайды қасында. Тіпті Қайрат Құдайбергенов секілді топ блогерлерден бастап, Жалғас Жұмағұлов, болмаса Қуат Хамитов секілді батыр жігіттер де красавчиксің деп жатыр. Алайда Қазақфильмнің баспасөз хатшысы Айнұр Исаева кеше Вайнердің өзінде сөзінде сынап тастады. Қазақ киносын мүлдем көрмейтін, сөзі мен ойын дұрыс жеткізе алмайтын адамда сенат мінберінен кино туралы сөз қозғайтын болыпты. Қазақфильмнің фильмдері қоймада жатқан жоқ, Вайнер мырза. Олар прокатта, республикалық телеарналарда және Мегого порталында, деді ол. Ал сіз Исаеваның сөзімен айтқан кезде ойын дұрыс жеткізе алмайтын Вайнердің сынымен келісесіз бе, келіспейсіз бе? Меніңше сәл негіз жоқ. Иә, бұрын сондай болған шығар. Бұрын қазақ фильмінің фильмдері көбінесе көрермендерге жете бермейтін. Қош, ешкім білмейді оны. Бірақ сол стереотип қазір де әсер етіп жатқан секілді. Себебі қазақ фильмінің соңғы кездегі түсіріліп жатқан фильмдері мен өзім көп көріп жүрмін. Кинотеатрда прокатқа да шығады. Иә, халық саны аз барады. Өйткені не үшін аз баратынын мен қазір айта жатырмын. Сондай-ақ түрлі республикалық телеарналардан да көрсетіледі. Мысалы үшін Ел арна бар бізде. Ел арнадан қазақ фильмінің бүкіл фильмдері анау архивтен бастап бүгінгі күнге шейін, кешеге шейін түсірілген фильмдер көрсетіліп жатыр. Одан бөлек жаңа Мегаго деген сайт деді ғой. Ол бар, YouTube бар. Қысқасы көрем деген адамға қазақ киносы қазір бар. Сұраныс ұсынысты тудыратын дәурен өтті деп жатыр кей экономистер. Яғни, қазір ұсыныс сұранысты тудырады. Демек, тұтынушыларға талғамды өзгерту керек болады. Меніңіз ашып кетті ғой, мен қазір сізге дұрыстап түсіндіремін. Қысқасы, Мейржан мен министрліктің арасындағы даудың негізгі түйткілі мынау. Мейржан Төребаев ол кім? Ол Вайнер. Яғни, оған қазір Инстаграмдағы 800 мыңнан астам өзінің оқырмандарын, подписчиктерін күн сайын бірдеңемен бір қамтамасыз етіп отыру керек. Ол үшін ол мені дәл қазір дәл осында күлдір деген концепцияға жүгінеді. Ол концепция бойынша қазір бірден ойлап табасың, қазір түсіресің, қазір саласың, соған сай мыңдаған лайкын жинайсың, содан кейін жүздеген пікіріңді аласың. Яғни сен былайша айтқанда күн сайын көрерменмен тікелей байланыстасың. Ал қазақ фильмнің пайымынша вайнерлік бұл өнер емес. Қазақ фильм әуелден киноға өнер тұрғысынан қарайды. Сол үшін ол кесек-кесек дүниелер, сондай бір терең мағыналы шығармалар, бір философиялық ойларды білдіретін, сонау бір әлемге қазақтың бір таным түйсігін паш ететін дүниелер жасауға бейім, сол үшін бір тырысады. Сондықтан да ол тап қазір, тап мені осында күлдір дейтін вайнерлердің философиясымен, олардың саясатымен келіспейді. Көзқарастар қайшылығы дегеніміз осы. Яғни Мейржан киноға комедия деп қарайды, ал қазақ фильм олаймен келіспейді. Оның ойынша вайнер ол, Африкада да вайнер и не больше, а кино это другое. Сөз соңында тағы бір нәрсе айта кетейін. Мені бір нәрсе таңдандырды және бір нәрсе ойландырды. Таңдандырған нәрсе сол сенат отырысындағы Бірғаным Айтымова жүргізген жаңағы отырыс қой енді. Сол жердегі депутаттардікі, жалпы министрлік өкілдерінікі не жер қой? Куда министр культуры ушел, он не сидел, что? Кто? Хорошо, что Арыстанбек Мұхамедияра нету, сейчас скажу одну вещь. Екінші, мен ойландырған нәрсе бұл қазақ фильм дегенде, қазақ фильмі қара шаңырақ, ол жерде қазірдің өзінде мысалы сатып алды Нарбетов секілді, Болат Қалымбетов секілді, болмаса Сәбит Құрманбеков ағаларымыздай үлкен кісілер бар, олар ол жерде еңбектерін фильмдер жасайды. Енді Мейржан бауырымыздың сол ағаларының еңбегін жоққа шығарып түк түсірілмейді, түк көрілмейді деп бір жақта баға бере салу кішкене сәл ыңғайсыз жағдай тудырды. Әйтпесе Мейржан жақсы жігіт, мен оны білемін ғой, оның вайндары керемет, бірақ вайн басқа, кино басқа, әркім өз әлінше бір жұмыс істесе деген ой. Бәлкім енді кейін болашақта да вайннан адамның бәрі туа салып сол вайнмен қалған жоқ, вайнды түсіріп қалмайды. Жастар жасөспей ма, көкірегін тесітпей ма дейді. Мейржанда керемет бір жақсы фильмдер жасау мүмкін, тіпті Канға баруы мүмкін, Оскарға баруы мүмкін, бірақ тап қазір бұндай саясатты мен де қолдамаймын. Яғни мен ғана мықтымын, ақшаны маған бер, ал маған неңгінің бәрінде ештеңе жоқ деген бұл оймен мен де келісе алмаймын. Өйткені бұл мыңдаған, жүздеген адамдардың еңбегін жоққа шығару. Айтпақшы, менің қазақ фильмге ешқандай қатысым жоқ, мен өзімді өзім қыртып жүрген адаммын ғой. Жасыңдар енді, болды.